Ассаламу алейкум, менің құрметті оқырмандарым. Естеріңізде болса, мынау горшокқа қияр еккен болатынмын бір түп. Бұл қиярым өнім беріп жатыр. Бұл енді төбесіне жетті, өсіп. Анықтап қарасаңыздар, төбе жағына жетті. Енді осыны түсіретін боламыз. Бойын қысқартып, қайтадан ары-қарай мол өнім алудың жолын жасайтын боламыз. Ол үшін бізге мына жапырақтарды, мына отырған астындағы жапырақтарды кесіп алып тастаймыз. Артығын. Бұлар енді қажеті жоқ. Бұл жер мына жерге дейін қиярын теріп алып қойды бұл жер. Мына бісміллә деп бүйтіп кесіп алып тастай береміз. Түбіне қатты тақаудың керек жоқ, бұл жерден ауру түсуі мүмкін. Сол үшін осындай 1 сантиметрдің көлемінде кесіп алып тастап отырамыз. Негізі бірденен бұлай көп жапырағын алуға болмайды, бірақ сіздерге түсінікті болу үшін кесіп алып жатырмын. Мүмкін болса 4-5 жапырақтан кесіп алып тастаған дұрыс. Қазір мен бір жапырағын кесіп алып тастадым, бұл дұрыс емес. Сіздерге түсінікті болу үшін осылай түсіріп жатырмын. Енді мына түбін шешетін боламыз. Түбіндегі жібін шешіп, бұны ақырындап түсіреміз қазір. Осы ақырындап тартсаңыз түсе бастайды. Сындырып алмай, абайлап түсіру керек. Осы жеткілікті. Қайтып мына жерді байлаймыз. Кішкене кеңдеу қылып байлау керек, қысып қалмау керек сабақты. Мінекей, мына жапырағын кесіп алып тастай салайық. Бұны мүмкін болса, мына жерлердің, мына артық сабағын топырақпен көміп қойған дұрыс. Бұл жерден қосымша тамырлар шығатын болады. Бұл қиярға қосымша қоректенуіне көмек беретін болады. Қазір мен сіздерге кішкене топырақ қалай салу керектігін көрсетейін. Бісміллә. Осы топырақ көмген жерден қосымша тамырлар шығатын болады. Мына қиярды түсіріп қойдық. Мына төбесіне дейін жеткенше тағы да қиярларын тере беретін боламыз, өнімдерін үйістіп-үйістіп түсіріп өнімді ұзақ алуға болады осындай әдіспен. Тамыр несінің артық сабағын көміп қойдым, топырақпен бір тегіс қылып. Бұл жерге су сыймай қалды, су сыймайды деп ойламаңыздар. Бұл жерде мынандай тамшылатудың әдісін істеп қойған, суарудың мына немен регулировка жасап жай ағызып қоюға болады. Мінекей осылай өнім алуды қайтып жалғастыра беруге болады. Мына төбеге жеткенше тағы да
он жақты пиар алуға болады.